Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өкілдері коронавирус індеті әлі де ұзаққа созылатынын мәлімдеді. Олар эпидемия салдарынан адамдар ондаған жылдар бойы зардап тартады деп отыр. Басылымның мәліметінше, өткен жұмада Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы басшысының төрағалығымен төтенше жағдай жөніндегі комитеттің 4-ші отырысы өтті. Комитет өкілдерінің сөзіне сенсек, пандемия әлі де ұзаққа созылады. Сондықтан жергілікті, ұлттық, өңірлік және жаһандық деңгейде эпидемияға қарсы іс-шараларды жалғастыруға жет. Ұжым басшысы Тедрос Аданом Гебрейесус коронавирус әлі де адамзатқа үлкен қауіп төндіріп тұрғанын атап өтті. Пандемия денсаулық сақтау саласындағы ірі және бұрын-соңды болмаған дағдарыс. Оның салдарын ондаған жылдар бойы тартатын боламыз. Ауру күндер артта қалды деп ойлаған көптеген елде ауру қайта өршіп жатыр. Пандемияның алғашқы апталары жеңіл желпі өткен мемлекеттерде қазіргі күні науқастар саны мен өлімі күрт өсуде деді ұйым жетекшісі. Соңғы деректер бойынша әлемде коронавирус инфекциясынан 675 мыңнан адам көз жұмды. Барлығы 17 миллионнан астам адам вирус жұқтырған. Еске сала кетейік, Қазақстанда коронавирус бойынша жаңартылған статистиканың алғашқы нәтижелері жарияланды. Оған сәйкес, өткен тәулікте елімізде инфекция 6407 адамнан анықталған. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.